Алматының аэроұтқыр әскерлері ардагерлерді 9 мамыр Жеңіс күнімен құттықтады. Концерттік бағдарламаға ұласқан шарада еңбек еленген жас сарбаздар марапатталды. Салтанатты шара еліміздің әнұранымен ашылды. Қазақстан қарулы күштеріндегі қимылы ширақ, қызметі әмбебап сарбаздар, десантшылар. Әуеде де, жерде де ең қауіпті тапсырманы орындайтын әскерлер ардагерлерді Жеңістің 71 жылдық мерейтойымен құттықтады. Еліміздің аэроұтқыр әскеріне өлшеусіз еңбек еткен ақсақалдарға сыйлықтар табысталып, әскери әндер айтылды. Шара барысында еңбегі сіңген 10-нан аса сарбаз марапатталды. Қонақтар үшін 20 түрлі әскери ән шырқалды. Господа офицеры, господа генералы, сегодня... Құрметті сарбаздар мен генералдар, сіздерге деген құрметіміз тек қана концерттік бағдарламамен шектелмейді. Сіздердің ерліктеріңіз бен еңбектеріңіз тарих беттерінде өшпестей болып жазылды. Сіздердей батыр да батыл отан қорғаушылардың арқасында біздің ел бейбіт күн кешуде. 9 мамыр Жеңіс күні құтты болсын.